медицина университетінің отбасылық клиникасы балаларға тегін медициналық қызмет көрсетті. Ашық есік күні 1 маусым балаларды қорғау күніне орай ұйымдастырылған. Мұнда келген бүлдіршіндерге мерекелік көңіл күй ретінде концерт қойылып, балмұздақтар үлестірілді. Айта кетейік, аталған емханада бүгінде 600-ге жуық бала тіркелген. Бүгінгі тексеріске оның 400-дейі қатысады деп жоспарланған. 1 маусым күніне орай отбасылық медицина клиникасында ашық есік күні болып есептеледі. 9-дан 12-ге дейін әр бала осы поликлиникада жаңағы тіркелген солар жаңағы узкий специалистерді өтеді. Офтальмолог, хирург, окулист, стоматолог, психолог, невропатологтан өтеді. Көзін тексереді, психоневрологическое состояниесін қарайды балдардың. Содан кейін концерт болады, аниматорлар бар біздерде.